Ақтөбе облысының әкімі өзімен сапарға бірге шыққан журналистердің көлігі аударылғанын біле тұра тоқтамаған. Тәртіп сақшыларының ескертуін елемей, ақтүтек боранда оңдасын Оразалин аудан аралауға шығады. Ал тілшілер мінген Toyota Hiace қатты жылдамдықпен жүйткіген әкім көлігіне ере алмай төңкеріліп қалған. Облыс басшысы мен алдын ала көліктің алдында полиция патруль машинасы болды. Ол бәрі бірге шықты. Енді бұл автокөлік артында қалып қойған. Ауа-райының қолайсыздығына байланысты енді жүргізушінің жол көлік оқиғасына осындай тап болуына байланысты жағдай тіркелді. Аударылған көлікте аймақтағы үш редакцияның тілшілері мен облыс әкімі баспасөз қызметінің өкілдері болған. Шенеуніктер сол күні жол ашық болды деп ақталуда. Бірақ мұны көлікте болған журналистер де жауапты мекеме өкілдері де жоққа шығарып отыр. Тәртіп сақшылары жол бойында оларды үш рет тоқтатып, ескерту де жасаған. Бірақ әкімнің баспасөз хатшысы бастығының соңынан қалмай жүруді бұйырып, жүргізушінің жылдамдықты асыруына тура келіпті. Сөйтіп ол аударылады. Ал апаттың қатты болғаны сонша бір тілшіні терезеден бірнеше метрге лақтырып жіберген. Көлік жүргізушісі ауыр халде, тағы бір журналист облыстық ауруханада ем алып жатыр. Ал оңдасын Оразалин сапарға бірге шыққандардың апатқа ұшырағанын біле тұра артына қайырылмапты.